Қазақстандықтар зейнетақы активтерін әзірге екі компанияға инвестициялай алады. Олар қаражатты сенімгерлік басқаруға алуға келісімін беріп, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорымен шартқа отырады. Негізгі жинақтарды басқаруға рұқсат алған компаниялардың саны 6. Олар қаржы нарығын реттеу агенттігі қойған талаптарға сай келеді. Бірақ зейнетақы активтерін басқаруға ала ма, жоқ па, шешімді инвест компанияның өзі және оның акционерлері қабылдауы керек. Ал артық ақшасын кімге сеніп тапсырады? Әр салымшы өз таңдайды. Компанияны бір жылда бір рет ауыстыруға болады. Сонда яқы кемі екі жылдан кейін қаражатты ұлттық банк басқаруына қайтару мүмкіндігі бар. Мысалы, егер басқарушы компанияның лицензиясы тоқтатылса, не лицензиясынан мүлдем айырылса, немесе банкроттыққа ұшыраса, кастодиан банкте сақталатын зейнетақы активтері бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ұлттық банктегі кастодиандық шотына бірден қайтарылатын болады. Жеткілікті шектен артылған ақшаны инвестициялау үшін компанияны таңдап, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының сайтында өтінім қалдыру керек. Ол мақұлданса, қаражат бір ай ішінде сенімгерлік басқаруға алған ұйымның шотына түседі. Инвестициялық басқаруға берілген жинақтарға бір реттік табыс салығы салынбайды.